Армысыздар, ардақты ағайын. Эфирде мезгіл қоғамдық саяси бағдарламасы. Біздің бүгінгі хабарымыз Мағжан Жұмабаев атындағы Ақмол облыстық ғылыми әмбебап кітапханасының халыққа қызмет көрсету саласына арналмақ. Облыстық кітапхананың негізі 1946 жылы қаланған. Бүгінгі күні кітапхана қызметінің негізгі алға қойған міндеттерінің бірі рухани қазына процесіне жаңа ақпараттық технологияларды енгізуді және қолдануды одан әрі дамыту болып отыр. Осы және кітапхана саласындағы өзге де мәселелермен танысу мақсатында бүгін біз Мағжан Жұмабаев атындағы Ақмола облыстық ғылыми әмбебап кітапханасы ақпараттық библиографиялық бөлімінің библиографы Мөлдір Әлкенмен байланысқа. Қайырлы күн, Мөлдір Қанатқызы. Алдымен кітапханаларыңыздың ең басты міндетіне тоқталып өтсеңіз. Кітапхана сапалы білімнің сенімді кепілі. Кітапхана рухани құндылығымыз, теңдессіз байлығымыз болып табылады. Осы кітапханамыздың біздің негізгі мақсатымыз оқырмандарға сапалы қызмет көрсету, ақпаратты толық беру және оқырмандарды кітапханаға тарту болып табылады. Жастардың кітапханаға келуі үшін мәдени демалыс шараларын ұйымдастыру болып табылады. Бүгінгі күнге дейін кітапханада қандай жұмыстар атқарылды? Жалпы кітапханамызда жуырда осы коворкинг орталықтары ашылды, Шамшырақ балалар коворкинг орталығы ашылды, мобильді кітапхана ашылды және рухани жаңғыру залы ашылды. Қазіргі таңда осы туған жер бағдарламасы жүзеге асыру аясында кітапханамызда тұлға, ұлы есімдер ұрпақ жадында Ақмола облысының ауылдар энциклопедиясы атты жобалар жұмыс жасайды. Осы аталмыш жобалардың негізгі мақсаты өмірімізге ерен еңбегі сіңген ақын жазушылардың өмірін мен шығармашылығын бір жерге жинақтап, екі тілде электронды CD дискілерін жарыққа шығару. Және біздің осы ақпан айында кітапханамызда Мағжан Кезет әдеби тарихи порталы жүзеге асырылуда. Осы портал 5 бөлімнен тұрады бізде. Порталдың негізгі мақсаты осы өңіріміздің ақын жазушыларының батырларын, аңыз әңгімелерін, табиғи жерлерін бір жерге жинақтайды. Осы жобалар жаңағы тұлға, ұлы есімдер ұрпақ жадында Ақмола облысының ауылдар энциклопедиясы атты жобалар электрондық басылымдары Мағжан Кезет порталында жарық көреді. Мағжан Жұмабаевтың 125 жылдығына орай кітапханамызда Мағжан ақынның ақын атты бұрыш ашылды. Сол бұрышта ақынның 30-дан астам мерзімді басылымда жарық көрген мақалалар берілген және 20-дан астам кітаптар қойылған. Және осы ақынның 125 жылдығына орай жуырда өмірі мен шығармашылығына арналған электрондық басылым жарық көрді. Бұл электрондық басылымда ақынның бейне роликтері, кітаптары, мерзімді басылымдар беттен жарық көрген мақалалары жинақталған. Еліміздегі электронды кітапхана жобасы елбасы бастамасымен 2007 жылы құрылған болатын. Содан бері оның қорын толтыруға өңірдегі барлық кітапханалар атсалысып келеді. Бұл ретте кітапханаларыңыз қандай жұмыстар атқарды? 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері елбасының Қазақстан халқына жолдауы 2014-ші қабылданған Қазақстан Республикасының мәдени саясат тұжырымдамасына сәйкес цифрлы Қазақстан жобасы жүзеге асырылды. Сол жобаның аясында кітапханамыз 122215 құжаттар цифрлады. Оның ішінде 35479 құжаты мемлекеттік тілде. Оның ішіндегі 35% негізгі қордан болса, 60% өлкетану бойынша. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының ұлттық электрондық кітапханасына 22219 кітап жіберілді. Оның ішіндегі 53 данасы авторлық құқық бойынша. Мобильді кітапхана жобасы жайлы айтып өтсеңіз. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру аясында кітапханамызда бірнеше инновациялық жобалар жұмыс атқарады. Соның бірі мобильді кітапхана жобасы кітапханамызда ашылып, жүзеге асырылуда. QR-код мобильді қолтаңба арқылы жүзеге асыратын бұл жоба оқырмандарға Қазақстан классиктерінің шығармаларын және әлем әдебиеттерінің шығармаларын тиімді пайдалануды ұсынып отыр. Бүгінде мобильді кітапхана жобасында оқырмандарға қанша әдеби кітап ұсынылған? Жалпы кітапхана қорында көп кітаптар бар, бірақ бұл біздің жаңа ғана бастамамыз болып табылады. Сол себепті қазір мобильді кітапханада 100-ден астам Қазақстан классиктерінің және шетел әдебиеттерінің шығармаларының қазақ және орыс, ағылшын тілдерінде берілген.
Кітап оқуға арналған мобильді қосымша мен QR-кодты қолдану қаншалықты тиімділігін көрсетті. Жалпы қазір мобильді кітапхана жобасы ашылғанына бері біздің кітапханамызға оқырмандар көп келуде, соның ішінде жастарды айта кететін болсақ, өткені бұл жобаның бірыңғайлығы телефонға жаңағы қалаған шығармаларын жүктеп алып, біздің кітапханамызды оқуға болады, немесе телефонына жүктеп алып, үйге алып кетсе де оқуға болады. Өте тиімді. Жалпы ақылды қалалар ақылды ұлт үшін Қазақстан Республикасының жаңағы 10 бағытын жүзеге асыру аясында кітапханамыз осы мобильді кітапхана жобасы аясында кітапхана маңындағы аялдамаға QR-код қойылды. Алдағы уақытта қоғамдық жерлерге орналастыру жоспарымызда бар. Кітапханада оқырмандарға арналған қосымша клубтар жұмыс жасайды ма? Біздің кітапханамызда жаңағы кішкентай оқырмандарға өте кішкентай оқырмандар өте қатты жақсы көреміз. Соларға арналған еңбек сүйгіштер алаңы, Абай әлеміне саяхат, Алтын кітап атты клубтар мен жобаларымыз бар. Бұл жобаларымызға кішкентай оқырмандарымыз белсене атсалысады. Шет тілдер бөлімінде бізде полиглот клубы, English Club клубы және әртүрлі лингвистикалық клубтар бар. Және бұл клубтардың барлығы оқырмандарға тегін. Коворкинг орталықтар жұмыс істеп жатыр. Оның оқырманға берер пайдасы қандай? Коворкинг орталығы ашылғалы бері кітапханамызда оқырмандардың саны көбейді. Жалпы коворкинг орталығы дегеніміз не? Коворкинг орталығы, яғни бір бөлмені мобильді стандарт бойынша дайындау. Қазіргі таңда коворкинг орталығында 4 алаң жұмыс атқарады. Коворкинг орталығында жастар өзінің бос уақытын тиімді әрі пайдалана алады. Жаз айында кішкентай оқырмандарға арналған арнайы жобалар бар ма? Біздің кітапханамызға жазғы оқу демалыс кезінде кішкентай бүлдіршіндер көп келеді. Оларға арналған ашық аспан астында оқулар, жазғы оқулар атты клубтар жұмыс жасайды. Бұл клубтарға 6-14 жас аралығында оқырмандар келеді. Рухани жағынан жұтаңдық байқалатын сынайлы қазіргі уақытта. Оның басты себебі қазіргі ғаламтордың қарыштауы. Жалпы осы кітапқа деген қызығушылықты арттыру үшін жетіспей жатқан тұстарымыз қайсы? Мобильді кітапхана жобасы, коворкинг орталығы болмасын, бұның барлығы оқырмандардың қызығушылығын арттыруға бағытталып отыр. Өткен күнмен салыстырғанда, қазіргі таңда оқырмандардың кітап оқуға деген қызығушылығы артып отыр. Мемлекетте оған барлық жағдайды жасап отыр. Ендігі жерде осы аталмыш орталықтар ауылдық жерлерде ашылса, кем тұстарын жабады деп ойлаймын. Қазіргі таңда кітапханамызға жастар көптеп келеді. Біз әлі де қарқынды жұмыс жасаймыз. Кітапханамызға келіңіздер, кітапхананың тұрақты оқырманы болыңыздар. Мөлдір Қанатқызы, рухани азық пен кітапхана тіршілігіне қатысты қойылған сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін көп рахмет. Кітап оқудың ұлт болашағы үшін маңызы зор. Білімсіз қоғам ешқашан да өрге басқан емес. Қай елдің, қай халықтың болмасын, оның мәдени деңгейі, сауаты әрине кітаппен байланысты. Құрметті телекөрермен, осымен біз Мезгіл хабарының бүгінгі көрсетілімін аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.